Елімізде адам құқығын қорғаудың жаңа үлгісі пайда болады. Қылмыстық процеске үш буынды модельді енгізу президент жолдауында берілген тапсырманың бірі. Бұл жердегі негізгі мақсат қылмыстық қудалау мен сот төрелігін іске асырудың жаңа жүйесіне көшу. Бүгін мәжілісте полиция, прокуратура және соттың құзыретін нақты белгілеуге бағытталған заң жобасы мақұлданды. Өткен жылдың соңында тергеушінің негізгі шешімдерін прокурормен келісу туралы заң қабылданған. Бұл үш буынды модельге көшудің бірінші кезеңі. Екінші кезеңде прокурорға айыптау актісін өзі толтыру құқығын беру ұсынылып отыр. Яғни адамды күдікті деп тану, тергеу мерзімдерін өзгерту, істі тоқтату туралы шешімді тек прокурор заңдастырады. Ал электронды іс жүргізуді енгізу процесті жедел әрі жеңіл етуге мүмкіндік береді. Айыптау актісін жасау құқығы прокурорларға кезең-кезеңімен өтеді. 2022 жылдан бастап бір қатар аса ауыр қылмыстар, 23 жылдан бастап сыбайлас жемқорлық бойынша істер, ал 24 жылдан бастап барлық істер бойынша енгізілмек. Тергеушінің есебінде тергеу нәтижелері туралы қысқаша тұжырымдар ғана болады. Жиналған дәлелдерге талдау жасалмайды. Барлық сотқа дейінгі тергеп тексеруге қорытынды беретін түпкілікті құжат ол прокурордың кеңейтілген айыптау актісі болып табылады.